Сенбі күні Барки кентінде жүгіруден дәстүрлі жарыс өтті. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған іс-шараға 200-ден астам солтүстік қазақстандық спортшы қатысты. Бұл сында ер адамдар 5, ал нәзік жандылар 3 шақырымға жүгірді. Кросс соңында мәре сызығын кескен қатысушылардың барлығына медальдар табыс етілді. Ал жүлдегерліккен жандар дипломдармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Данное мероприятие проводилось в 5 возрастных. Жарыс 5 жас ерекшелігі бойынша өткізілуде. Бұл іс-шара бұқаралық спортта одан әрі насихаттау мақсатында ұйымдастырылып отыр. Бүгінде өңіріміз бұқаралық спортпен айналысатын жандардың сан жөнінен елімізде үздік бестікке кіреді.